Сәлеметсіздер ме, студенттер? Сіздермен мемлекеттік тілде іс қағаздары пәнінің оқытушысы Байсүгірова Үміт Сапаровна. Сабақтың тақырыбы анықтама. Сабақтың мақсаты анықтама және оның құрылымы түрлерімен таныстыру, мәлімет беру. Сөздер мен сөз тіркестерін пайдаланып, анықтама түрлерін құрастыра білуге үйрету. Тақырыпты түрлі жаттығулар, жағдаяттар арқылы меңгерту. Міндеті анықтаманы сауатты құрастыруға дағдыландыру, жағдаяттар бойынша жұмыс жүргізу, тақырыпқа қатысты сөз бен сөз тіркестерін меңгерту. Анықтама мазмұны деректі, растайтын, сипаттайтын, дәлелдейтін болады. Бұлар ақпараттық анықтамалық іс қағаздарының бір түрі. Анықтама кең мағынада ұжымның мазмұнын ашуға көмектесетін логикалық құрал. Кез келген анықтама анықталушы және анықтаушы ұғымдарын білдіреді. Анықталушы ұғымның мазмұнын ашуға көмектеседі. Ең дұрыс анықтама анықталатын сөз немесе терминге логикалық түрде сай болады. Анықтама деп жаңа ұғымдардың мағынасын бұрыннан белгілі ұғымдар арқылы түсіндіретін сөйлемді айтамыз. Анықтаманың түрлері: растау, дәлелдеу мақсатында және қорытындылау, бағалау мақсатында. Анықтаманың мазмұндық құрылымдық жүйесі: құжаттың аты, негізгі мәтіні, анықтаманың қай ұғымда берілгені туралы мәлімет, анықтаманың жарамдылық мерзімі жайлы мәлімет, анықтама беруші адамның қолымен анықтаманы беріп отырған ұйымның мөрі, анықтама мәтіні бойынша берілген сөздіктер: анықтама, жұмыс орнынан анықтама алу, анықтама беру, анықтама бюросы, растау, қорытындылау, бағалау, жеткізу. Міне осыларды есте сақтап алыңыздар және дәптерге түртіп алуларыңызға болады. Анықтама мәтіні жазылған кезде анықтама құжатына керекті негізгі сөздіктер. Анықтаманың құрылымы: құжат аты үлкен әріппен парақтың ортасына жазылады. Негізгі мәтін анықтаманың берілу мақсатына қарай жазылады. Анықтаманың қай ұғымға арналып берілгені туралы мәлімет жазылады. Бұл мәлімет негізгі мәтіннен төмен азат жолдан басталып жазылады. Анықтаманың жарамдылық мерзімі туралы мәлімет: бұл мәліметте жаңа жолдан жазылады және берілген анықтаманың қай мерзімге дейін күші бар екенін көрсетеді. Анықтама беруші адамның қолы: бұл мәлімет анықтаманың жарамдылық мерзімінен кейін жаңа жолдан 2 сантиметрдей қалдырылып барып жазылады. Анықтама беруші тұлғаның лауазымы жазылады, қолы қойылады және фамилиясы, аты жөні беріледі. Алдыларыңызда көріп тұрғандағыдай анықтаманың үлгілерімен таныса отырайық. Анықтама үлгілерін танысып болғандан кейін тапсырмалар орындауға көшейік. Бірінші тапсырма: анықтама үлгілерімен танысып оқып шығыңыздар. Анықтаманың бірінші үлгісі, анықтаманың екінші үлгісі, анықтаманың үшінші үлгісі, анықтаманың төртінші үлгісі. Осыларды оқи отырып, анықтаманың не екенін жақсылап ұғынып алыңыздар. Келесі екінші тапсырма: жоғарыда берілген анықтамалар бойынша сұрақтарға жауап беріңіздер. Анықтамалар кімге берілген? Анықтамалар не үшін берілген? Қайда тапсыру үшін берілген? Анықтама кімнің атынан берілген? Жауаптарыңыз дайын болса, келесі үшінші тапсырма: сөз тіркестерін аударыңыздар. Шын мәнінде салық инспекциясы, әлеуметтік қамсыздандыру, пәтер тұрғыны, тапсыру үшін, тұрғын үй, өз күшінде, жарамды, бір данасы, диссертациялық кеңес. Келесі төртінші тапсырма: мәтінді оқи отырып, мәтіннен қандай қате таптыңыздар? Яғни сол қатені түзетіп, көшіріп жазыңыздар. Келесі бесінші тапсырма:
Анықтаманың мазмұндық құрылымдық жүйесін дұрыс орналастырыңыздар. Яғни бұл жердегі берілген мәтін орындары ауыстырылып кеткен. Сіздер жаңағы үлгіге қарай отырып, өз орнына анықтаманың құрылымын дұрыс орналастырасыздар. Жағдаяттар, ситуация. Жағдаяттар бойынша анықтама жазыңыздар. Сіздердің алдыларыңызда 4 түрлі жағдаят тұр. Сол 4 жағдаятты оқи отырып, сіздер анықтамалық мәтін құжатын жасайсыздар. Үйге тапсырма. Бірінші, белгілі бір мекемедегі жұмыс түрлерін тексеріп қорытындылау, бағалау мақсатында анықтама жазыңыз. Анықтамада тексерудің мақсатына қарай барлық деректер мен оқиғалар рет-ретімен жүйелі түрде жазылуын қадағалаңыз. Сабағымызды қорытындылай келе, анықтама белгілі бір мекемелердегі, ұйымдардағы, немесе олардың бөлімшелеріндегі жұмыс түрлерін тексеріп қорытындылау, бағалау мақсатында да жазылады. Ондай анықтамалар арқылы белгілі бір өкілдігі бар адамдар тобы тексерілген істер бойынша өз пікірлері мен қорытындысын жоғары ұйымға, басшыларға жеткізеді. Осылайша мінекей анықтаманы біз қорытындылаймыз. Сіздермен рефлексия жазуларыңызды, оқуларыңызды. Рефлексия. Сіздерден бүгінгі сабақ жайлы кері байланыс күтемін. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.